Қазақстан жанар жағармай бағасы ең төмен елдер қатарында. Осылай деп мәлімдеген энергетика вице-министрі түркістандықтармен кездесті. Халықпен жүздесу барысында елімізде жанар жағармай мен дизель отынының бағасы көршілес елдерден әлде қайда төмендігі сөз болды. Сондай-ақ бірнеше жылдан бері Түркістан облысының халқын толғандырған газдандыру мәселесі де бүгінгі отырыста талқыға түсті. Көршілес мемлекет транспорт келіп, енді біздің аймаққа келіп осы жерден өздерінің мұнай қорларын толтырады. Мұнай Қазақстан дизель басқа елдерге ағып кетті деп айтуға болады. Биылғы жылы біз 850 мың тоннаға дейінгі көлемде тапшылыққа болу қаупі болды. Сондықтан осыған байланысты сыртқы мемлекеттерден, Ресейден импорт ұйымдастырылды. Бұның барлығы халықтың қалтасына тигіздірмей, өндіріс мекемелерге жүктелді. Яғни Қазақстан темір жолы және басқа да Тау-кен мекемелері осыны мойнына алды. Алайда 92-ші бензиннің бағасын 205 теңгеге дейін көтеру туралы шешім қабылданды, және де мынау дизель бағасы 295 теңгеге дейін көтерілді. Республикада ең жоғары бюджет на газдандыруға байланысты ол Түркістан облысында 2022 жылы 24 миллиард теңге қаражат бөлінген, 2023 жылға 6-9 миллиард теңге көлемінде қаражат қарастырылған.